ықтималдылық тақырыбын бір мысалмен қарастырайық. Бізде бір тиын болсын. Bir жағында сан жазылған, екінші жағында елтаңбасы бар. Осы тиынды лақтырғанда сан түсу ықтималдылығы қандай? Оны табу үшін біз мүмкін болған барлық жағдайлардың санын, және біздің шартқа сәйкес келетін шарттағы жағдайлардың бір-біріне бөлеміз. Мүмкін жағдайлар бізде тиынды лақтырған кезде сан жағымен немесе елтаңба жағымен түсуі мүмкін. Сонда екі жағдай болады. Ал шарттағы жағдай сан түсу ол бір жағдайда түседі. Тиынды лақтырғанда сан түсу ықтималдылығы 2-ден 1 немесе 50%-ке тең. Келесі мысал ойын кубигімен. Кубиктің 6 беті бар. Әр бетінде номерлер 1-ден 6-ға дейін номерлер жазылған. 1, 2, 3. Кубикті лақтырған кезде 1, 2, 3, 4, 5, 6 шығуы мүмкін. Сұрақ: кубикті лақтырған кезде бір шығу ықтималдылығы қандай? Барлық мүмкін жағдайлар 6, ал бір шығу ықтималдылығы 1. 6-дан 1 болады. Келесі сұрақ: 2 немесе 3 шығу ықтималдылығы қандай? Барлық жағдайлардың саны 6, ал 2 немесе 3 екі жағдайда болады. Сонда 6-дан 2 ол тең болады 3-тен 1. 2 немесе 3 шығу ықтималдылығы 3-тен 1. Келесі сұрақ: 2 және 3 шығу ықтималдылығы қандай? Барлық жағдайлардың саны 6. Bir кубикті лақтырған кезде 2 және 3 бір уақытта шығуы мүмкін емес. Тек осы жағдайлар ғана болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6 шығуы мүмкін, бірақ 2 және 3 бір уақытта шыға алмайды. Сол үшін 0 болады. 0-ге тең. Келесі сұрақ: кубикті лақтырғанда жұп сан болу ықтималдығы қандай? Барлық жағдайлардың саны 6. Жұп болуы 2, 4, 6. 3 жағдайда жұп болуы мүмкін. Сонда 6-дан 3, 2-ден 1 болады.